Атырауда ислам терроризмге қарсы атты республикалық ғылыми-практикалық конференциясы өтті. Шараның басты мақсаты еліміздің тұрақтылығын сақтаудағы және жастардың отансүйгіштік қасиетін қалыптастырудағы дәстүрлі ислам құндылықтарының орны мен рөлін көрсету. Сондай-ақ еліміздегі әрбір аймақтың бас имамдары, діни істер жөніндегі басқарма басшылары, дінтанушылар бас қосқан жиында халық арасындағы діни экстремизм мен радикализм идеяларының алдын алу бойынша түрлі ұсыныстар пысықталды. Жиналғандарды толғандыратын басты мәселе көбінесе оң-солын танымаған жастарымыздың діни сауатсыздығының салдарынан теріс ағымның жетегінде кетуі. Бір ғана мысал, елімізде ұйымдастырылған лаңкестік әрекеттерге қатысы бар адамдардың 60%-дан астамы жастар көрінеді. Сондықтан да конференцияға қатысушылар бұл мәселені қоғам болып бірлесе шешуге шақырды.